Hey, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Бекос, достар, және жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен сіздерге арнап кемпір қосақтар, айтады ғой, кемпір қосақтардан бізді қашатын боламыз, достар. Иә, иә, иә. Өзі ютубтан көрген шығарсыздар, мысалы, кемпір қосақтар, ана достар болады ғой, мысалы, көк, жасыл, қызыл, сары және тағы басқалары. Короче, мен бүгін солардан қашатын боламын және де бізге соларды ұту керек. Білмеймін, мен оны ұта аламын ба, оны ұта алмаймын ба, до конца видеоны көріңіздер. Ал біз өзіміздің видеомызды бастайтын боламыз. Кеттік, готе. Басталып жатыр біздің видеомыз. Біз экскурсияға жиналып жатырмыз. Немесе біз, немесе олар. Так. Міне, достар, осы ең бірінші раундта болады. Маған негізі ең қорқыныштының төртеуін ба, үшеуін ба, білмеймін, төртеуін, төртеуін айтсайшы, төртеуінің маған үшіншісі, ең үшіншісі қорқынышты. Анау өлім тұрып ит сияқты жүгіріп жүреді ғой, қызыл сары, ол жаман қорқынышты. Ютубтардан көрдім, біріншіден, екіншіден, ол біп бітті, үшінші тез жүгіреді, еще ол кішкентай, ол ширақ қой, тез жүреді. Вот, вот содан қорқып тұрмын ғой мен. Так, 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 сделано. Начинается игра, достар. Ойын басталып жатыр. Біз, міне, пойызбен кетіп бара жатырмыз. Бәрі күліп күліп мәз болып келе жатады. Біздің экскурсияға баратын жерімізді біреу тұрады да, ауыстыра салады. Конечно, бізге, конечно, оған көмек керек деп қоясың арасында. Так, кеттік. Ал міне, так, біреу енді ютубтан көрген соң, конечно, біліп тұрасың ғой енді. Бірақ, достар, ең соңында мен кім болатынын мен көрген жоқпын. Мен соңында сіздер үшін, мен осы жерге дейін көрдім, соған қанша дейін мен білемін, сосын не болғанын білмеймін. Так, кім алып кетіп бара жатыр? Алып кетіп бара жатыр, достар. Қайсы реакция жоқ менде, өйткені алып кетіп бара жатыр. Енді мені алып кетіп жатқан жоқ қой, мен тұрмын ғой. Әне, қош, welcome дейді, қош келдіңіздер, қош келдің дей ма, айтады дейді, дейді да. Қош келдіңдер, маған сендердің көмектерің қажет. Сіздерді қазақшаға аударып отырмын дейді. My blocks, так, мені блоктарым құлап қалды дейді. Так, так, сендер оны істей аласыңдар. Сәттілік дейді ғой, короче, удачи, сәттілік, бір сағат айта аламын ғой. Так, кеттік. Ал, достар, так, міне, осы сенде бізді бүйтіп түрін қарасаң, нормально, күшті сияқты, күшті бала сияқты. Ал ол бірақ бізді ол жейтін болады деп қазір алтымыздан атып шығып жүрсе, жаман бала деген үшін. Так, уже, достар, бір адам табылды. Кіреміз. Отыр, отыр. Так, на всякий случай кіре салайық, достар. Қазір алдымыздан синий шығып жүрсе. Ойбай, не болып қалды? Ойбай, все нормально, достар, кеттік. Ал кет, кет, былай тұрсай. Ойбай, не болып кетті? Былай тұр, былай тұр. Так, опа, ой, не болып кетті? А, достар, бұл тығылып қалатын жер ма бұл? Кетейін, мен шығамын мен. Ешкім жоқ па? Иә, кеттік, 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 кеттік. Так, бізге қазір, достар, ешқандай дыбыс естіліп жатқан жоқ. Шыға берейікші, достар. Бірінші кубик табылды, екінші кубик табылды. Так, сразу кіреміз, сразу кубикті қолдан аламыз. Бауырым, кірмей қой, баяғыда кіру керек еді. Мен уже бар кубикті алып тастадым. Так, так, так. Кстати, мен шықтым, өйткені мына жерде қазір дыбыс естіліп жатқан жоқ әзірге. Өйткені мен наушникте отырмын, дауысын қаттырақ қойып қойдым десек те болмайды деп айтамын. А, шошып кеттім бе? Шошытады екен деймін да, осындайлар деймін да. Кеттік театрға. Опа, біздің команда молодец, достар, уже, так, уже көбісін жинап қойды. Ойбай, немене кіріп жатырмын мен? Бізге, достар, екеуін табу қалды, и біз бірінші ночьта өмір сүреміз деп. Енді кіріп алайық. Так, опа, Коди Б деген тауып алды уже. Братишка, что ты боишься? Почему ты меня? Артынан жүрсін деп алады. Орысша сөйлемей қояйық. Не болды? А, жоқ, ойлап қалдым ғой, первый ночь уже, бірінші түнде уже өмір сүрдік па деп. Кубик алып келдің ба? Кубик алып келдіңдер ма? Жоқ. Міне, міне, синий, синий. Жоқ. Достар, ана қашты. Жоқ. Достар, ана. Өлді. Читер! Достар, читер, читер. Қайта шығарып жетемін, қараңыздар. Ha, жоқ. Молодец. Бізге команда, бізге енді екі ақ не табу ғана қалды. Команда бізге екі ақ кубик таба. Міне екі кубик тұр ғой оны. Еще бәрі астында, достар. Кеттік ал. Опа, сен тұр ма? Пожалуйста, екі кубик табыңдар, сосын біз ұтамыз. Не болды? А, хороштар. Хорош, бір кубик табылды ма, екі кубик па? Е, бой. Айтады, так, не дейді? Рахмет. Біз, достар, бірінші ночьта өмір сүрдік. Ух, команда хорош, не дейді? Рахмет, дейді. Рахмет. Енді синийді, білмеймін, жасыл етіп жүрген жоқсың ба? Жасыл шықты. Жасыл шықты. Так. Get some rest. At, кішкене демала тұрыңдар, дейді. Конечно, демаламыз, шаршап кеттік қой біз. Біз бірінші ночьта, не дейді? Ох, демалайық ал. У, да, не, метро линия, работаем, работаем, работаем. 9 секундтан кейін басталады, отырыңдар. Білмеймін, біраз сендер әйтеуір шаршап кеттім мен. Секір, секір, мінемін мен, ұйықтаймын мен. Барғым келіп тұрған жоқ, достар. Барғым келіп тұрған жоқ, жарайды. Бүгін біз екінші ночқа басталды, таяқ жерге тасталды. Не дейді? Мынау, ойлаймын, ана жасыл оянып кетті дейді. Мен білмеймін, бір жазып отыр әйтеуір. А, короче, ол, короче, бізді көре алмайды, бірақ ол жақсы естиді деген сөз ғой, короче. Так, бізге тамақ жинау керек. Сразу 15 тамақ. Так. Жасылға тамақ жинау керек сияқты ғой, ә, өйткені. Так. Бәрі кіруге барып тұр ғой. Миларың аяқта кубик кабит кіре салмайсың. А, жоқ, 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 жоқ. Тамақ, тамақ. А, хитрыйлар. Көрдіңіздер ме, достар? Бәрі сразу артқа кетті ғой. Біреу кірді, бәрі кіріп кетті, сосын бәрі біреу шықты ма? Сразу. Мен артым жүре бермейсіңдер ме? Чё-то жақтан бәрі. Мен қорықпаймын ғой деп қазір. Қорқып кетсе не? Ребята, камера дей ме, білесе дейді әйтеуір. Ей, кірсей, ей, кірсей. Главный бізге, достар, тамақ тұр, достар. Тш. Тамақ тұр бізде. Тамақ тұр, достар. Біз ол тамақты театрға апаруымыз керек және де. Тұр. Первый друг дейді. Білу. Мә, достар, қорқады, қорқып кетесің екен. Міне, достар, первый друг білу. Ешкім оқымаған затты мен сіздерге оқып бердім, достар. Смело, осындайға смело лайктарыңызды басыңыздар, смело айтайын, смело. Әйтпесе біз жазылмағандар жазылып кетіңіздер. Достар, так. Өзім жаман қорқып тұрдым, достар, ше, андай қорқады екенсің деймін аналардан қазір. Осы нені ашық қорқытып алдына шығып кетсе. Так, ой, жоқ. Естідіңіздер ме, достар? Ана синий бар ғой, соның дауысы естілді ғой мұнда. Жасыл, достар. Көріп тұрсыздар ма, жасыл? Әне, достар, жасыл, жасыл, достар. Жасылды көрдіңіздер ме? Біз, достар, первый, біз бірінші адамбыз жасылды көрген. Енді ютубта бірінші емес, енді осы адамдардан көрген бірінші адамбыз. Жасыл қай жақта? Көрдіңіздер ме, достар, жасыл кетіп қалды. Оның, достар, көзі көрмейді, бірақ мощный естиді ғой, короче. Ол жаққа кетіп қалды ғой деймін, өйткені ана жақта есік жоқ қой, достар. Теспеші. А, не, мен жасыл дәу. Тағы да. Мә, көрінді, көрмеппін ғой мен, көрінді, достар. Так. Ой, не, корымға кетейікші. Так, кеттік. Қорқып кеттім ғой. Біреу жүр, достар. Анау ма? Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, жоқ, кетпе, кетпе. Еба, достар, жасыл көрдіңіздер ме? Екеуі тұр. Әне, достар, жасыл тұр. Көк тұр, екеуі бір-бірін көрді. Жасыл тұр. Көрініп тұрған жоқ, өйткені жасыл, достар, бізде көрмесе де, бірақ жақсы, жақсы естиді, достар, ол. Общем, қозғалғым келіп тұрған жоқ, достар. Жоқ. Сосын кетті ананың артынан. Қарады. Артқа. Еба, достар, мен, достар, мен вообще негізі қозғалуға қорықтым, өйткені екеуі менің жанымда жүр ғой, достар. Қазір кетіп қалсын жаңа екеуі, достар, мен шын қозғалмаймын, точно айтамын. Жасыл кетсін. Кетіп қалшы, кете салшы, үндемей кете салшы. Не қарап отырсың, мен жай... Достар, қалай? Қалай, достар? Мен қозғалған жоқпын ғой, өздеріңіз көрдіңіздер ме? Достар, көрдіңіздер ме? Қозғалған жоқпын ғой мен. Қалай, достар, мен қозғалған жоқпын, өздеріңіз көрдіңіздер ғой. Білмеймін, достар. Мен әйтеуір, достар, сіздерге айтайын. Мен, достар, қозғалған жоқпын. Шынымен, сіздер, достар, обязательно смело лайктарыңызды басып, арнаға тіркелген болса да тіркеліп кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен Бегаш, қош сау. Ал давайте. Так, күтіңіздер. Әлі қоштаспаймыз біз сіздермен до конца. А, міне. Енді қоштасуға болады. Ал егер де, достар, осы видеоны обязательно смело лайктарыңызды басып, арнаға жазылмаған болса, жазылып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Бегаш, қош сау. Ал давайте. Ал мен кеттім. Келесі видео түсіруге.